Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабақты сіздермен бірге Қарағанды қаласы номер 32-ші жалпы білім беретін орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Батықова Ақерке Құттықызы жүргізеді. Математика пәні 4-ші сынып. Теңдеу және теңсіздік өрнек бөлімі ғарышқа саяхат ортақ тақырыбы бойынша. Сабақ тақырыбы теңдеулер. Балалар, естерінде болсын. Күрделі теңдеулер екі немесе одан да көп арифметикалық амалдардан тұратын теңдеулер. Бұған дейін сендер теңдеумен таныс болғансыңдар. Ал енді балалар, күрделі теңдеулерді шешу тәсілін түсініп көрейік. Бірінші, 5 көбейтілген y. Бұл бізде белгісіз азайғыш. Азайту 10, ол азайтқыш. Тең 15 айырманың мәні. Бұл теңдеуді қалай шешеміз? 5 көбейту y тең 15. Біздің жаңағы азайтқыш болып тұрған 10-ымызды теңдеудің 10 жағына ауыстырамыз. Ауыстырғанда таңбамыз, азайту таңбамыз қосу таңбасына өзгереді. Сонда 15 қосу 10. 5 көбейтілген y тең 15 қосу 10. Ал енді балалар, қосуды орындайық. 15 қосылған 10 тең 25. Демек 5 көбейтілген y тең 25. Ал енді балалар, y-ті табу үшін не істейміз? 25-ті 5-ке бөлеміз. Y тең 5. Біз жаңа күрделі теңдеуді шештік. Күрделі теңдеуді шешуде біз қандай тәсіл қолдандық? Яғни біз күрделі теңдеуді бірінші жай теңдеуге айналдырып алдық. Содан кейін оны шешімін таптық. Балалар, қалған есептерге де мән берсеңдер, дәл солай. Осы есептерді қарап, күрделі теңдеуді шешу тәсілін есімізге түсірейік. Ал енді балалар, оқулықпен жұмыс жасайық. Математика 4-ші сынып 4-ші бөлім оқулығы 17-ші бет номері 4-ші есеп. Теңдеулерді шеш. Осы теңдеулерді алдыңғы есепте көрсетілген тәсілмен шешімін табайық. Дәптерімізге жазып қоямыз. Келесі тапсырма 18-ші бет номері 5-ші есеп. Тағы да бізге теңдеулерді шешу керек. Жаңағы тәсілдерді қолданып, осы теңдеулерді шешейік. Ал енді балалар, сабағымыз аяқталуға шақ қалды. Білім шыны кері байланыс арқылы бүгінгі сабақты қай деңгейде түсінгенімізді жазып қояйық. Назарларыңызға рахмет.